Кезінде Нұрлан Ноғаевтан сөгіс алған маман енді оның креслосын алды. Маңғыстау жақта жаңа әкім. Ал Астанадағы үкімет осапта туризм мәселесін талқылап жатыр. Туристер кірсе тұншығып қалатын туалеттерімен, көлікті қиратып тастайтын жолдарымен жаған жұртын қалай қызықтырғалы жатқанын заманға сай фелетон Мақта қыз айтсын. Ал Мақта қыз. Мақтамаймын мен. Мақта мен бауыздаймын. Бүгінгі Мақта қыздың айтары мынау. Ералы Тоғжанов оралды. Осы уақытқа дейін оңтүстіктен солтүстікке көш бағдарламасының ақшасын павлодарлық шенеуніктер жымқырып келген. Нұрлан Ноғаев қайда кетті? Осы апта үкімет отырысында елдегі туризмнің жайы талқыланды. Саланы қалай дамытамыз, елге қайтып турист тартамыз, келген шетелдіктерге қандай жағдай жасасақ болады деп біраз ойланды. Бірақ қазақстандықтар бар жиған тергенін далаға шашып Дубай мен Түркияда, Тай ел мен Мысырда демалғанды жақсы көреді. Бұл төпті турист түгіл өзіміз үшін де, өз елімізде туризмнің дамымағанын, демалуға жағдай жасалмағанын көрсеткіші енді. Жасырып не қыламыз? Бурабайдағы бір қонақ үй 3 күн демалыс үшін 300 мың теңге сұрайды. Одан да бұл ақшаға Вьетнамда 6 күн демалам деп ердің сылп еткізді бір апам. Бурабай демекші, туризм және спорт министрі Ермек Біржықпаевтың жұбайы. Бурабай береке қонақ үйлер желісінің иесі көрінеді. Ал министр кішігірім демалыс орындары туризм министрлігіне түк қатысы жоқ дей салды. Да, вы прекрасно знаете, наша семья занимается бизнесом, но никакого отношения к министерству туризма и спорта оно не имеет. Айтпақшы, Ералы Тоғжанов оралды. Соңғы қызметі Ақтөбе облысының әкімі болды ғой, білесіздер. Ақтөбені бір жыл үш ай басқарып жұмыстан кетті, сол кеткеннен мол кетіп бір жылға жуық хабар ошарсыз болды. Енді міне премьер-министр тәжірибелі шенеунікті өзінің кеңесшісі етіп тағайындапты. Бұрын вице-министр болып жүрген шағын сағынған шығар. Қош келдіңіз, Ералы Лұқпанұлы. Сұрағымыз бар ма деймін тағы? Тағы бір тәжірибелі әкім Нұрлан Ноғаев кетті. Қайда кеткен әзірге білмейм, бірақ ендігі Маңғыстау облысының әкімі емес. Өңірге келесі әкім кім болар екен деп, Каспий жағасы гу-гу әңгіме. Бұл әңгіме ұзаққа созылмады. Маңғыстау әкімінің креслосы бірден иесін тапты. Енді өңір басшысы бейнеулік Нұрдәулет Қилыбай. Бұған дейін облыс әкімінің орынбасары Ақтау қаласының әкімі болған. Айтпақшы, жаңа әкім кезінде Нұрлан Ноғаевтан сөгіс алған, араға 2 жыл салып креслосын да алды. Біздерде мысалы бір адам айтады, мына адам мына жерге жақсы ыңғайлы дейді, тойын деп отырсам мына жақтан басқа топ шығады, жоқ ол ыңғайсыз дейді. Ал отырасың жынды адам сияқты ортасында. Тергеу изоляторында таңы атып кешіп атқан бай Абылай Мырзахметов сотталды. Аса ірі көлемде қаржы жымқыруға қатысты алаяқтығы дәлелденді. Forbes тізіміндегі миллиардер енді 5 жыл түрмеде отырады. 5 миллиард 8 миллион теңгесі мемлекетке қайтады. Это решение, в принципе, назрело давно, свидетелем кого мы все являемся. Қарағандының әкімі Мейрам Хожухов Қайрат Нұртасқа шүйлікті. Әншінің әдемі бейнесі қайда барса да алдынан шығып шаршатыпты оны. Әнін де тыңдамаймын. Суретінде алып тастаңдар деп ашулы, Қайраттың плакатымен әуре болмай, қаланың қордаланған әлеуметтік мәселелерін шешсе шіркін. Я Кайрат Нуртасов не слушал никогда. Красивое его лицо. Везде висит на самых неподходящих местах. Келесі бағдарламада сіздің атыңызды айтып тұрмайын. Абыройыңыз мақтағыздың мысығы төккен айрандай боп жүрмесін.